Бірнеше адамның өмірін алып кеткен көкпекті қасіретінде әлі ешкім ұмыта қойған жоқ. Ал су астында қалған үйлердің орнына жаңадан салынған баспаналарда бақалар жүр. Жаңа деген аты болмаса, бой көтерген үйлер жарты жыл өтпей сыр бере бастаған. Оның үстіне жергілікті атқамдерлер уәде етілген жәрдемақының бақыр тиын да ұстатпа, дейді ашынған жұрт. Бір түнде бар мүлкінен айырылған 13 отбасы Қарағанды облыстық әкімдігімен әлі соттасып жатыр. Бұл бөгеттің жарылуынан зардап шеккендер мен биліктегілердің кездесуі, қираған үйлердің орнында бой көтерген баспаналардың сапасына көңілі толмаған көкпектіліктер тиісті ақшаларын бір жылдан бері ала алмай келеді. Тұрғындар сөзінше су тасқынынан бері уәдені үйіп төккен атқамінерлер жәрдемақыны қойып, үйлердің құрылысына да көк тиын бермепті. Бөлген қаражат тек шағын жөндеуге ғана жетті. Ал терезелерді ауыстыру керек, үйімдегі түс қағаздарым құлап жатыр. Үйімде әлі күнге дейін бақалар жүр. Бірақ үкіметтен миллионда бөлінген жәрдемақының қайда және қалай жұмсалғанын сотта тізбектей алмай қойды. Су астында қалған көкпекті тұрғындарының қорғаушысы Ирина Фурсова қажетті құжаттарды Қарағанды облыстық әкімдігі неге жасырады дейді. Шенеуніктермен соттасып жүрген 13 отбасына шығындардың жартысын кім өтейді деп отыр. Мысалы, бір адам басына 1 680 000 теңге көлемінде жәрдемақы бекітілсе, оның тек 700 мыңы ғана берілген. Ал Владимир Башко мырза 250 отбасына 1 шаршы метріне $50 беріледі деген болатын. Ал қажеттіліктің бәрін өтедік деген облыс әкімдігінің өкілі қалған сомманы дамбы иелеріне сырды. Жәрдемақы Бұқаржау ауданының әкімшілігі бекіткен ережелер бойынша өндірілді. Билік өкілдері белгілі бір көлемде қаражат өтеді деген құжатта бар. Ал жарамсыз деп танылған 276 үйдің орнына 50 баспананы 2 айда қайта тұрғызған Казмир институты құрылыс соңында қорытынды бақылау жүргізбегенін ашық айтады. Арнайы тексеріс жүргізу тиіс мекеме басшылығы бұл біздің құзырымызға кірмейді деп отыр. Бұл біздің жұмысымыз емес. Біз құрылысты 2 ай жүргіздік, құрылыстың басығасында жүрдік, зерттедік. Болды, қалғанына Бұқаржау ауданының әкімдігі жауапты. Биліктен үміттерін үзген көкпектіліктер дамбының жарылуына кінәлілер анықталмайынша қаражаттың көрмейтініне көздері әбден жеткен. Сергелденге түскен ауыл тұрғындары арада бір жылдан бері сағызша созылған істі сот бір жақты етеді деген сенімде. Мейрамгүл Салқынбаева, Айдын Жақан, информбюро 31 арна, Қарағанды облысынан.